Отан отбасынан басталады, ұлт болашағымен мемлекет тұғырындағы отбасы ең басты құндылық. Баланың қалыптасуы, ұрпақтың өсіп өнуі, өркендеуі әуелі отбасымен байланысты. Бірақ жаһандану үрдісі жиілеген сайын, отбасы құндылығы мен бала тәрбиесіне келгенде қоғам пікірі екіге бөлініп жүр, енді қайтпек керек. Бұл тақырыпты бүгін біз еркін сұхбат алаңында талқылайтын боламыз. Бүгінгі студиямыздың қонағы Қазақстан Республикасы президентінің жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссия төрайымының орынбасары Рамазанова Ләззат Керімқұлқызы. Студиямызға қош келдіңіз. Рамазанова Ләззат Керімқұлқызы Қазақ мемлекеттік әлем тілдері университетінің және Қазақ мемлекеттік заң академиясының түлегі, әр жылдары түрлі мемлекеттік қызметке жауапты лауазымдарда жұмыс істеген, ерен еңбегі үшін медалінің иегері. 1973 жылы 17 шілде күні бұрынғы оңтүстік Қазақстан облысында туған. Ләззат ханым, ең алғашқы сауалымыз жалпы гендерлік саясат деген түсінік пайымының біздің қоғамға енгеніне біраз уақыт болды. Демек қоғамда қазір ешкімді әлеуметтік мәртебесіне, немесе жынысына қарай бөлу деген жоқ. Десе де осы гендерлік саясаттағы оның ішіндегі мемлекеттік қызметтегі қыз-келіншектердің қазіргі рөлі қандай, сол жөнінде айтып беріңізші. Негізі жалпы елдің не басталса да осы санымыздан басталады ғой. Жуығарада бәріміз күтіп атырмыз асыға, демографиялық бір көріністің бірі 20 миллиондық қазақстандық келет деген жоспар бар. Осыған байланысты әрине, бұның ішінде қанша қыз-келіншектер бар деген сұрақ болса болмаса туындайды. Әрине, қазір демографиялық көрініске қарасақ, бүгінгі таңда 52% әйел азаматтар. Еліміздің жалпы азаматтарының ішінде. Енді бұның ішінде әрине жасқа байланысты, ол қай категорияға кіріп атыр, жас мемлекет болғаннан кейін біз әрине ойлаймыз осы 52%-дің барлығы тап-таза түрде мынау жас қыз-келіншектер кәдімгі қайнап тұрған жұмыстың ішінде жүр деп, қызметтің шынында жүр деп ойлаймыз. Өкінішке орайы бұл сан басқа бізде. Бүгінгі таңда мынау бұл демографиялық 52%-дың көрінісі көп үлесін мынау зейнетке жақындаған әйел азаматтар, болмаса зейнетке келген әйел азаматтардың құрамынан тұрады. Ал мені осы дәл осы саясатқа байланысты бір мазалайтын сұрақ, бүгінгі таңда мынау еліміздің саны көбейіп жатыр, болса болмаса ол ел экономикасына өте оң әсер етеді деген үміттеміз. Осы демографиялық жағдайға байланысты бір ғана сұрақ мазалайды. Үнемі ойлаймыз, осы қыздар бізде көп, қыздар шертіп жүріп үйленеміз деген үмітте ер азаматтарымыз дегенмен бүгінгі күндегі мынау көріністің сандары ешқандай ондай мынау уайымсыз жүретін жағдайдан көп несе былай алшақтатады. Себебі бір бойдақ қызға үш бойдақ жігіт. Дәл осы мынау неке қиятын жастағы азаматтарды алсақ. Әрине бұл медицинаның да сұрақтары бұл жерде қатар келе жатыр. Көп несе ауылды жерлердегі мынау біздің айтады ғой, көп дүние біздің сауаттылығымызға байланысты дейді, қазақты өлтіретін қаралық дейді ғой. Көзіміз ашық болса, неғұрлым осы өзіміздің денсаулығымыз туралы көп мәліметтерді ашық, дербес жариялайтын болса, бәлкім сол кезде біз өзіміздің мынау репродуктивтік сұрақтарымызға өте мұқият болар едік. Біздің әйел азаматтардың жалпы еліміздің әл-ауқатын көтеруге, мынау мемлекеттік биліктің тарапында қаншама қыздар көрініп атыр деген сұрақтар болса болмаса қоғамда бар. Бүгінгі таңда мынау мемлекеттік қызметтің 55%-ын әйел азаматтар құрайды. Мемлекеттік қызмет. Мемлекеттік қызметтің жақсы көрсеткіш. Өте жақсы көрсеткіш. Бұл біздің қыздарымыздың сауаттылығын, табандылығын көрсетеді, алдына қойған мақсаттары қол жетімді, дәл өзінің күшіне байланысты деген ниет тудырады. Ал енді дәл осы орта кезең ғой енді бұл да. Ал енді биліктің шынына шыққан қыз-келіншектердің саны өкінішке орай әлі сол анау 30 деген пайызға жете алмай жатыр. Бұған
көп деген әрине сіз айтуға болады, бұл жерде ешқандай ер азамат, әйел азамат демеу керек, әркімге бірдей мүмкіндік беру керек, заңды түрде дәл осы жағдай жасалған бізде. Ешқашан бізде мынау ата заңнан бастап, басқа да заңдарды алсаңыздар, ешқашан сен әйел азаматсың, сенің жалақың төмен, болмаса сен ол жерге жұмысқа бара алмайсың деген сөз жоқ. Әйелдер қауым әлеуметтік аз табатын топқа жатады деген бір түсінік бар, бірақ қазіргі біздің елдегі, мысалы өзіңіз жаңа айтып отырсыз, қаншама әйел адамдар билікте жүр, мемлекеттік қызметте жүр, қыз-келіншектер кәсібін ашып жатыр, үлкен бизнесте жүр. Демек осы әйелдер мен ерлер арасындағы табыс айлығы, жалақы арасындағы алшақтық деген мәселе қазір жоқ қой? Бұл мәселе енді методологияға байланысты. Көп дүние бізде кім қалай оны сараптайды. Себебі мынау қыздардың жалақысы жоқ салада саны аз болғандықтан жалпы көлемдік табысын қалыстырған кезде энергетика саласы, мұнай-газ саласы, енді айта берсең IT саласы, жалақысы жоғарғы болатын мамандықтарда қыздардың саны аз. Сол себептен мынау біз шағын бизнесті жүрміз. Осы шағын бизнестің шағын емес, мен айтар едім, шағын, орта шағын емес, өте шағын бизнес. Микробизнестің 76% мына қыз-келіншектер құрып отыр. Рас. Әсіресе ауылдық жерлерде, мысалы, тігін машинасын алады, немесе өзінің жаңағы бір наубайханадан бастайықшы ең бірінші. Да? Ол тігін машина ол екінші саты деп ойлаймын. Наубайханадан, да? Сол шаштараз, наубайхана. Былайша айтсақ, сол ауылдық жердегі, аудандық жердегі қызмет көрсету саласында жүрген қыз-келіншектердің әрине саны көп. Мазалайтын бір дүние бар бұл жерде. Біз 10 жыл болды осы шағын микробизнестен көтере алмай жүрміз. Неліктен? Кез келген мемлекеттің мынау арқа сүйер категориясы ол орта бизнес. Болмаса орта деңгейлі, орта табысы бар отбасылар. Бізде өкінішке орайы не өте жоғары, немесе білім алған, мына біздің Оксфорд, Стэнфордты бітіріп келген ұл-қыздарымыз бар да, олардың деңгейі өте жоғары, халықаралық деңгейде болсын, шетелдік компанияларда өте жоғары лауазымдарға қол жеткізді оларда, ал біздің елге келген кезде оларға дәл сол мамандарға сұраныс жоқ. Себебі бізде орта мамандардың категориясы дәл сондай көлемде қалыптаспаған. Бізде жеке кәсіптің 1 миллиард жылдық табыс табатын мекеме жоқ бізде. Бізде 800 миллиардтық компаниямыз ол Самұрық-Қазына болса, ал жеке кәсіпте ондай компания жоқ. Жалпы шартты сұрақ, да? Қалай ойласыз, осы теңсіздікті қалай ретке келтіруге болады? Жасырын емес, мысалы шетел оқып келген, үлкен бағдарламалармен бітіріп келген мамандар қазір көп жағдайда жұмыссыз жүреді. Немесе ол жаңағы өзіне ұсынған жалақыға көңілдер толмайды. Ол енді шетел көрген. Енді үнемі мынау әр саланы дамытқан кезде ең бірінші білім беру ошағын, білім беру мекемені қатар алып жүру керек. Мысалы, біз завод салған кезде алдын ала ойлауымыз керек, біз дәл сол завод салынатын жерде жоғарғы білім беретін, болмаса орта кәсіп білім ордасы қатар жүру керек. Дәл сол жерде мамандарды дайындап, олардың деңгейін үнемі бір қалыпта, болмаса үнемі оны арттырып отыратын орталықтар болу керек. Бұл енді әрине көп несе білім беру саласымен бірге және мемлекеттік қолдау механизмдеріне әрине байланысты. Себебі егер дәл сол кездерде біз орта білімді кәсіби мамандықтарға назарымызды көптеу аударсақ, өзіміздің нау бүгінгі таңда демографиялық бумға алып келген жастарымыз ертеңгі күні нарыққа шығады. Оларға бізде жеткілікті орындар бар ма? Олардың барлығы неліктен? Енді дәл қазіргі жағдайда олардың барлығы жиналып шағын бизнесқа бару керек. Себебі ол жерде 5 миллионнан гранттар 10 жыл бойы беріліп жатыр. Ол қаншалықты тиімділік екен? Ол қаншалықты нәтиже біздің нарыққа беріп жатыр? Оны ешкім былай зерделеп, сараптап жатқан жоқ. Біз ойлаймыз, мынау сұрады ма, ақша бөлінді. Ал енді осы 10 жылдың ішінде жаңа серпін болу керек қой. Мынау қалыптасқан микробизнестеріміз, жастарымызды
молыра қалу керек пай, ол үшін ол екінші деңгейге көшу керек пай. Бұл себептен мемлекет тарапынан осы сұрақты ұлттық комиссияның аясында біз бір емес бірнеше рет көтердік. Осыған бір өз үлкен емес кіші болса да үлесін қосатын, өткен жылы ашылған әйелдер кәсіпкерлігін қолдау орталықтары өз үлесін қосады деген үміттеміз. Себебі әр өңірде 20 облысымыз бар ма, 4 қаламызды қосқан кезде, 3 қаламызды қосқан кезде де, солардың бәрлігінде осындай орталықтар бар. Ол орталықтардың бас міндеті, жұмысын айтып беріңізші, ол қалай сосын мысалы жаңағы орта шағын бизнесті көтереді олар? Ең бірінші, мынау көп дүние біздің білімімізге байланысты болып тұр. Қарапайым бизнес ашса да қыз-келіншектерге көп ынта керек. Көп өз-өзіне деген сенімдік керек. Дәл осы орталықтардың жұмысын қыз-келіншектерге қолайлы қылып жасадық. Сол жерде берілетін білім көбек, консультативтік көмек және қосымша вебинарлардың барлығы бізге ыңғайлы уақытта өтеді. Жалпы бізге ыңғайлы уақытқа кез балалардың тамағы тоқ, отағасының көйлегі көк, сосын барып біз өзіміздің шамалы біліктілігімізді көтеруге сол кештетіп сағат 8-де уақыт табамыз. Сол сағат 8-9-дың аралығында біз вебинарларды өткіземіз. Бүгінгі таңда көмек, консультация, білім көмек, маркетинг көмек алған қыздардың саны екесе асып кетті. Жақсы. Ләззат ханым, жалпы болса жаңа айтып отырмыз, енді әлеуметтік жағын айтып отырмыз, бизнестегі орнын айтып жатырмыз әйелдердің, дегенмен де осы сол нәзік жандардың жоғын жоқтап мұңдайтын, мысалы бір арнайы институттар бар ма? Бүгінгі таңда мынау өзінің 25 жылдығын тойлайын деп отырмыз. Қазақстан Республикасының президентінің жанындағы әйелдер отбасы демография саясатының комиссиясы. Бұл әрине ұйым, бұл жерге бұның құрамына кірген өзіміздің әріптестеріміз белсенді азаматтың қоғам өкілдері. Әр қайсы әр салада, кәсіптері әр түрлі. Жалпы әйел азамат қай жерде жүр, сол салаларда қандай сұрақтары бар, осы сұрақтардың барлығын комиссияның аясында көтеруге тырысамыз. Тек қана көтеріп емес, өзінің инструменттері бар. Жалпы осы гендерлық әйелдер саясатына ықпал ететін инструменттері, ол осы саясатты қалыптастырумен бірге керекті бағыттарды бекітіп, мемлекеттік органдарға ұсыныстар арқылы осыны өздерінің бағдарламаларына кіргізу. Бұл жерде әрине ел болып, өзіміздің халықаралық деңгейде алған жүктемені қандай түрде іске асырып жатырмыз. Осыны әр түрлі халықаралық алаңдарда біздің ұлттық комиссияның өкілдері мемлекет атынан баяндап, жеткен жетістіктерді, тап болған қиындықтарды, мынау тәжірибе алмасу дейді халықаралық деңгейдегі, олардың оң практикаларын Қазақстанға алып келіп, соны енгізу, осының барлығы дәл осы комиссияның аясында қаралады. Міне қараңызшы, Ләззат ханым, осы жаңа айтып жатсыз, халықаралық ұйымдар бар, саралайтын, бізді қадағалайтын деп. Осы кейбір саясаттағы теңдік мәселесін зерттейтін халықаралық ұйымдар біздің елдегі рейтингті әлсіретіп жіберген, мүмкін қателесетін шығармыз. Жалпы осыған не айтасыз? Біздің рейтингтер соңғы 2 жылдың ішінде көтерілмесе төмендеп жатқан жоқ. Бұл жерде енді оң серпін беріп жатқан не дейсіз ғой да? Көп нәрсе осы халықаралық ұйымдардың сараптайтыны, бұл әрине министрліктердің жұмысымен, мына әкімдердің көрсеткіштері ашық түрде жарияланатын. Бірақ ең бастысы мынау азаматтық қоғамның үні. Бұл жерде енді ауқымды саяси өзгерістер елімізде жүргізіліп жатыр. Бұны мойындауымыз керек. Бұл өзгерістер әрине кейде біз қинала келеміз, кейде біз көтеріп кетеміз оның барлығын. Бұл енді қоғамның қабылдауы. Қалай оны қоғам қабылдайды, қалай оны қоғам іске асырады. Бұл кезде ешқандай министрлік, ешқандай әкім бұны іске асырып бере алмайды, егер азаматтық қоғам оны қабылдамаса. Оны бәріміз көріп жүрміз. Да? Осы жерде ұлттық комиссияның бас миссиясы ең бірінші азаматтық қоғаммен жұмыс жасау. Себебі дәл осы азаматтық қоғамның пікіріне сүйеніп халықаралық ұйымдар өз тұжырымдамасын жасайды.
Түсінікті. Жаңа айтып өттіңіз, қоғамда үлкен саяси өзгерістер болып жатыр деп. Яғни, осы қателеспесем, мемлекет басшысының бастамасымен өзгерген саяси реформалардың ішінде осы әйелдер құқығынан бөлек, әйелдер қауым парламент пен жергілікті мәслихаттарға сайлау керек деген үлкен ұсыныс айтылды. Жалпы осы қазіргі қыз-келіншектердің саяси белсенділігі қалай? Үнемі айтылатын сұрақ, біз кейде осы әйелдер саясатта қалай жағдайлары, саясатқа әйелдер неге келмей жатыр? Қызметтегі айттық, бизнесін айттық енді, саясатта неге келмей жатыр деген сында естіліп жатыр. Бірақ әр нәрсе мынау тез арада бола алмайды. Мен негізі өзім мынау кезең-кезең жүрген дүниелерді дұрыс көремін. Себебі әр заңға, әр өзгеріске қоғам дайын болу керек. Біз қазір сондай керемет заңдарды қабылдап алып, ертеңгі күн оны қоғам қабылдамаса, ешқандай нәтиже болмайды. Оң нәтижелер қандай қазір өтіп жатыр елде? Президенттің ең алғашқы үндеулерінде осы әйелдердің саяси партиялардағы тізімі 30%-дан кем болмасын деді. Екінші дүниені президент айтты, бұл тек қана тізім емес саяси тізім, бұл жалпы мандаттарда болсын деді. Мандаттарда болған кезде мына жақсы бір жаңалық, қоғам ұзақтан бері күтіп отқан дүние болды. Мүмкіндігі шектелген азаматтарда, осы мәслихаттарда, мәжілістерде көрінсін деген сұраныс болды. Сол осы 30%-дық квотаға үш категорияны кіргіздік. Әрине, қазіргі таңда әйелдердің саны ол жерде аз. 7-ші сайлауда 29 әйел болсақ, қазіргі мәжілісте 27 әйел болдық. Бұл енді әрине көрсеткіш төмен, дегенмен оң көрсеткіш, егер біз жалпы осы мәслихаттарды, мәжілісті, сенатты алсақ, бізде мүмкіндігі шектелулі азаматтардың саны 77 болды. Бұл да азап қоғамның, бұл да қоғамның. Мен неге айтып атырмын, бұл біздің комиссия тек қана әйелдердің сұрақтары емес, бұл жалпы демографиялық сұрақтарды үнемі көтеріп отырады. Мәселелерді көтеріп келеді. Әрине. Дәл осы жетістік пе елдің? Елдің жетістік деп ойлаймын. Осы күні ертеңгі кез келген баяндама болсын, Орта Азия мемлекеттердің көшбасшысы болмасақ, алдыңғы қатарда тұрмыз ол боса болмаса. Осымен қатар қазіргі таңда мынау сандық көрсеткіш сапалық көрсеткішке алып келеді деген үміт бар. Боса болмаса саяси процестер енді осы өзгеріске байланысты үнемі болады. Қазір ауылдық әкімдерді сайлап жатырық, ол жерде де қыз-келіншектер өзінің бағын сынауға мүмкіндігі бар. Әбден болады. Ауылдық деңгейдегі, аудандық деңгейдегі саяси қозғалыстарда, бір емес саяси партиялардың да саны көбейді ғой. Бұл да мүмкіндік. Бұл мүмкіндіктердің барлығын қолдану үшін бізге әрине мынау әр партияның аясында, біз комиссияның аясында көтеріп келеміз. Неліктен тек қана осы Аманат партиясында осы сұрақ көтеріледі? Да? Тек қана әйелдерге байланысты мынау бір қозғалыс болсын, фракция болсын. Қалай айтсаңыздар, олай айтсаңыздар. Бірақ бір ұйым болу керек, қыздарды дайындайтын, қыздарға білім беретін, олардың мынау саяси сауаттылығын үнемі көтеріп тұратын. Мен болдым, мен толдым деген заман емес. Бүгінгі мысалы жете әр болдым толдым деген саясаткер күнде таңертең тұрады да қоғам алдында жауап береді. Кешегі жетістіктерінде ешкім санамайды. Күндегі күнделікті бәсеке осыған дайын болу үшін біз қыздарымызды дайындауымыз керек. Біз қыздарымызға жан жақты жағдай жасауымыз керек. Жақсы, жалпы енді қоғамдағы үрдіс, қоғамдағы процесс қазір өзіңіз айттыңыз, белең алып келе жатыр. Жақсы көрінісі, жақсы көрсеткішпен белең алып келе жатқанын ұқтық. Дегенмен де қазір енді міне елімізде отбасы күні атты мереке бар. Оны барлығымыз жақсы білеміз. Осы мерекенің мән-мағынасын арттыру үшін не істеу керек деп ойлайсыз? Жалпы өз пікіріңіз, жыл сайын өтетін мерейлі отбасы деген байқаулармен шектеліп қалмауымыз керек секілді. Толық келісемін сізбен. Дегенмен мерекенің болғаны да керек, себебі мынау республикалық деңгейде ол бір марапатта өтеді. Бұл боса болмаса мынау отбасылық құндылықтарды бір жаңа мемлекеттік деңгейге көтеру, ата заңда жазылған отбасының маңызын мынау мемлекет болып құптау, ол да керек. Ал екіншіден ең бастысы мынау өңірлерде
На көп несе мен осы өңгірлерде өтіп ататын байқоларға назарды көбірек аударса дейм. Себебі осыдан бір екі жыл бұрын Қазақстандық отбасылар деген бір баяндама бар. Ақпарат министрлігі өткізеді. Сол жерде жастар және отбасы саясаты комитетінің аясында. Осы баяндаманың бір жақсы өзімізге бірай шамалы бір үміт беретін бір көрсеткіші бар. Жастардың арасында сауалдама жүргізген кезде, үздік үш белес қандай қоясыз деген кезде, осы үздік үштікке отбасы құру деген тұр екен. Бұл енді ертеңгі біздің алдымызда тұрған үлкен жұмыс деп ойлаймын. Себебі ол отбасы әл-ауқаты биік болу керек. Оның жағдайы жақсы болу керек. Ол ешқашан қауіп-қатер мынау деңгейіне түспеу керек. Ол үшін тек қана мемлекет емес, жалпы азаматтық қоғам өзінің үлесін қосу керек. Жақсы, Ләззат Керімқұлқызы, уақытыңыз бөліп, бүгін студиямызға келгеніңізге көп рахмет. Әңгімеңізге рахмет. Отбасымыз аман, отанымыз тыныш болсын, аман-саулықта жүрсек.